Саламатсыз ба, құрметті тыңдармандар. Сабағымызды жалғастырамыз. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз циклдар. Так, бәріңізде оқулық бар болса, мына жерде 5-ші бөлімде циклдар туралы түсіндірілген. Бірінші циклымыз while. While деген не? Так, деп C++-ті ашамыз. Әдеттегідей әрбір сөздерді жазатынбыз. Include, яғни библиотеканы шақырамыз. Include деп жазу керек. IOStream библиотекасы. Сосын using namespace std. Осы нәрсені әдетке айналдыру керек C++-ті қолданғанда. Мына бір нәрселерді жазуды әдетке айналдыру керек. Міне, дайын болды. Енді осы жерде жұмысымызды жасаймыз. Так, while цикл. While деп жазамыз ағылшын тілінде. Сосын скобка ашылады мынандай. Цикл деген не? Цикл деген қайталана беретін іс әрекетті цикл дейміз. Енді біз кешегі өткенімізде бір ғана іс әрекетті қарап шыққан едік, яғни бір жұмыс атқарылып болып тоқтап қалатын. Ал енді соны қайталана беру үшін біз мынандай циклдарды қолданамыз. Солардың бірі while цикл. Так, нені қайталандырайық? Мысалы, cout. Сәлем деп жазсақ, бізге сәлемді шексіз рет қайталандыру керек. Яғни шексіз деген мынандай. Бір, мына жер қате болған кезде, яғни нөл болса немесе қате болған кезде тоқтайды мына цикл. Мына жер дұрыс болса, мына жақсасының іші дұрыс болса, true болып тұрса, кез келген сан нөлден басқа сандар болса, ол істеп тұра береді. Шексіз істеп тұра береді. Тексеріп көрейік. Көріп тұрғаныңыздай, сәлем дегенде шексіз жасап жатыр. Жарайды. Тоқтатайық біз. Оны белгілі бір жағдайда, белгілі бір санда тоқтатайық. Өйтіп шексіз жаза бермесін біз үшін. Оның үшін не істейміз? Оның үшін мына жерге қандайдыр бір деген сан емес, қандайдыр саннан кейін тоқта деп айту керекпіз. Оған бір айнымалы жариялаймыз. Мысалы, integer a деп жариялаймыз. A тең нөл деп белгілейміз. Сосын а 10-нан кіші болса, ол 10-нан кіші ғой. 10-нан кіші болса, онда мынаны шығара бер. Енді аны өсіріп бару керекпіз. Әр қадамда мынаны сәлем дегенді бір шығарады экранға. Сосын аны бір қадам өсіру керекпіз алдыға қарай. Үлкейту керекпіз, яғни. Бір болу керек. Мысалы, 0 болса, бірінші қадамда ол бірге айлану керек. Сөйтіп, бір 10-нан кіші ме деп өзіне өзі сұрақ береді. Иә дейді. Кіші болса, онда қайтадан шығарады сәлемді. Сөйтіп, және бірге арттырамыз. Сөйтіп, артып бара жатады а. Оны не қалай істеледі? Онда былай жазамыз. А тең а қосу бір дейміз. Бірге артып бара жатады. Әрбір қадамда, әрбір шақта. Тексерейік, істетіп көрейік. Міне,
Неше рет шығарды? Мына жерде санап көрсеңіз, 10 рет шығарған болады. Мынандай нәрсені бір айы артып барудың екінші жолы бар. Екінші түрі ол A++ дейді. Мына екеуі тең нәрсе. Бірге арттырамыз, немесе былай жасақ та болады. Екеуі тең. Не істеп жатыр? Мысалы, A бастапқыда 0 еді, сосын A-ға 0-ге 1-ді қосты да, сөйтіп сол 1-ді өзіне сақтады. Ауыстырды, мына 0-дің орнына 1 келеді. 1 болып қалады. Келесі қадамда тағы бірге арттырады. 1 қосу 1, 2 болады да, сөйтіп A 2-ге айланады. Сөйтіп көбейіп бара жатады. Артып бара жатады A-мыз. A 10-ға тең болған кезде мынау дұрыс емес болып қалады. 10, 10-дан кіші ме деп сұрақ береді өзіне. Жоқ, кіші емес, онда кіші емес болса, онда мынау аяқталады. Аяқталу деген мына жерде. Мына жерге келеді, сосын тоқтайды программамыз. Осыны while цикл деп атайды. A тең A плюс 1-дің орнына A плюс плюс деп жазсақ та болады. Жаңа айтып өткенімдей, екеуі бір нәрсе. 10 рет шығарды, тоқтады сосын. Кемейту деген де бар. Мынау бірге артып бара жатады әр қадамда. Бірге кемейіп те жасауға болады. Яғни қалай? Онда біз A тең A минус 1 деу керекпіз. Яғни мына жерде өз 0 болса, одан 1-ді алып тастасақ A минус 1 болып қалады. Ол ешқашан оннан үлкеймейді, әр қадамда кемейіп бара жатады. Онда ешқашан мына жер дұрыс емес болып қалмайды. Әр уақыт мынау дұрыс болып тұра береді. Яғни теріс сандар мына оннан кіші болып тұра береді. Демек, ондай кезде мынау шексіз жұмыс жасайды. Шексіз тоқтамай қалады. Тексеріп көрейік. Міне, шексіз жұмыс жасап жатыр. Әлі кетіп жатыр міне. Істеп жатыр. Тоқтамайды. Оны тоқтату үшін, демек, мына жерде бір оннан кіші емес, нөлден үлкен дейік та, сосын мына жерге сан берейік. 10 деп. Алғашқыда сонда бірінші қадамда A 10-ға тең болады. Сәлемді экранға шығарады тағы. A-мыз бірге кемиет, яғни 9 болып қалады. Кейін тексереді, 9 0-дан үлкен бе? Иә, үлкен, онда сәлемді тағы бір рет экранға шығарады да. Кейін тағы бір A-мыз бірге кемиет, 9-ымыз 10 болып қалады яғни. Сөйтіп азайып бара жатады. Ең соңында A-мыз 0 болған кезде 0 0-ден үлкен бе деп сұрақ береді мына жерде. Жоқ, үлкен емес, онда аяқталады. Аяқталу деген мына жерде. Мына жерге келіп қалады тағы. Одан кейінгі жерге келеді. Яғни одан кейін ештеңе жоқ. Демек мына программа аяқталады мына жерге келіп. Тексеріп көрейік. Міне. Дәл бағанағыдай, артудағыдай кемейтуде де дәл сондай 10 рет сәлем деген сөз жаза салды. Енді екінші түрі циклдың ол do while деген. Біріншісі while еді, екіншісі do while міне. Do while. Соңғы шартты цикл деген. Мыналарды көшіремін. Қайтадан жазып отырмау үшін. Do while-да бірінші do келеді. Бірінші do деп жазамыз тағы. Қауыз ашылады, мынандай фигурный скобкалар кейін жабылады. Соңында while деп жазылады. While. Точка запятаймен аяқтайды. И мына жерді тексереміз.
міне ол да дәл сондай баяғыдағыдай жұмыс жасайды, бірақ айырмашылығы бұл бірінші жұмыс жасайды, одан кейін ғана тексереді соңында ғана. Егер де біздің шартымыз қате болса, онда ол кемінде бір рет жұмыс жасап қояды. Себебі соңында тексереді ол. Сосын түсінеді мына жер қате екенін, содан кейін тоқтайды, аяқтайды. Не демекшімін? Яғни амыс минус бір болса, минус бір болса да минус бір нөлден үлкен бе? Жоқ, үлкен емес. Онда мынау аяқталады. Үлкен емес болған жағдайда да ол бір рет сәлемді экранға шығарып қояды. Міне, көріп тұрғаныңыздай сәлем деген жазу бір рет болса да жұмыс жасап кетті. Ал бағанағы жағдайда мына жерде амыс егер де минус бір болса, дәл жаңағы программа міне минус бір болса, онда ол жұмыс жасамайды. Себебі ол алғашқыда тексереді ғой. Минус бір нөлден үлкен бе деп тексеріп алады. Жоқ, үлкен емес, онда аяқталады. Дұрыс емес болса аяқталады. Цикліміз аяқталады, соның программада аяқталады. Тексеріп көрейік. Ештеңе шықпады. Экранға ештеңе шықпады. Ал мына жағдайда дұрыс емес болса да бір рет болса да кемінде шығып қойды, мына сәлем деген сөз экранға шығып қойды. Міне сәлем деген сөз шығып қойды. Түсінгенше шығасыңдар. Do while мен while екеуі бірдей нәрсе, тек қана мына do while-да шартымыз дұрыс емес болса да бір рет болса да жұмыс жасап қояды. Өзгешелігі осы. Енді келесі цикліміз ол for циклы. For циклы. Мынаны көшірейін. Қайтадан жазып отырмау үшін. Так. For циклдың жақсы жері ол, ода үш нәрсе бар. Бір for циклдың ішінде айнымалын жариялайтын жері бар, яғни int деп тұрып бірдеңені жариялаймыз. Int мысалы i деп жарияласам болады. Ол кезде мына a-ны жазбасақ та болады. Себебі мынаның ішінде жариялап жатырмыз. Int a мысалы тең 0. A кіші 10. Үш нәрсені қарастырып жатады for циклды. Болды. Бірдеңеге үш нәрсені қарастырып жатыр. Яғни мына for циклдың ішіне қарасақ, бұл жерде A-ны жарияладық. Сосын A 10-нан кіші болғанша мынаны жұмыс жасай бер. Сол әр қадамда A-ны бірге артып бар деп бұйрық беріп жатырмыз. A плюс 1 деп жасақ та болады. Бағана айттым ғой, A плюс плюс, немесе A тең A плюс 1 десек, екеуі бір нәрсе. Сөйтіп артып бара жатады әрбір қадамда. Сәлемді жазып жатады. A 10-ға тең болып қалған кезде ғана мынау цикл тоқтайды. Себебі 10 10-нан кіші емес болғандықтан мынау цикл аяқталып қалады. Аяқталу деген мына жерге келеді. Курсорымыз. Кем мынадан кейін мына жерге қарайды. Мына жер деген программа аяқталуын түсінеді. Main деген главный функция болғандықтан
оның аяқталғанын түсінеді, сөйтіп программа сонымен тоқтайды. Тексеріп көрейік. Кесі 21 дедік. 21-ні шектеп, міне, 10 рет шығарды. Сәлемді. Аяқталады. Яғни, мына жерде біз, мысалы, мына while-да А-ны бөлек жарияладық сыртта тұрып. Мына циклдың сыртында тұрып, жарияладық бір. Ал ол нәрсе мынаның ішінде тұр міне. For циклдың ішінде тұр. Одан соң while-да тексердік А 0-ден үлкен бе деп. Ол мына жерде тұр. Тексеретін нәрсе оның екінші болып тұр. Одан соң А-ны мына жерде кемейтіп жатырмыз. Кемейту, көбейту деген ол мына жерде тұр. Барлығы ішінде тұр. Бір циклдың ішінде үш нәрсе бар. Оның аты for деген. Енді дәл мынандай қылып қылу үшін онда мен не істеймін? А минус бір деймін мына жерде міне. Дәл мына while циклдың жағдайына алып келу үшін міне а минус бір деп қойыппыз ғой. Дәл соған келу үшін а минус бір деймін. Сосын А 0-ден үлкен деп қойыпты мына жерде. Шарт, тексеріп жатқан шарт. Мына жерде де А 0-ден үлкен деп жазамын. Одан соң мына жерде А-ны әр қадамда бірге кемейтіп жатыр. Мен де сөйте аламын мына жерде. А-ны бірге кемейтіп. Міне, бірдей болып. Мынауменен бірдей жұмыс жасайды. Теңдей. Тек қана айырмашылығы мына үш нәрсенде үш шартты да мына ішінде ғана істеп жатырмыз. For циклдың ішінде ғана. Ал мына жерде бөлек-бөлек жеке-жеке істеп жатырмыз. Сыртта жарияладық. Кейін оған мән бердік мына жеке. Одан кейін мына жерде тексеріп жатырмыз. Одан кейін мына жерде бірге кемейтіп жатырмыз. Жеке-жеке істеп жатыр. Ал мына for циклда барлығы соның ішінде тұр. Осы нәрсесі ғана абзалдығы болып есептеледі. For циклдың басқа циклдерге қарағанда абзалдығы осы. Бәрі ішінде тұрады. Жасап көрейік. Мынау жұмыс жасамайды. Себебі мынау А минус 1. А минус 1 нөлден үлкен емес, сондықтан аяқталып қалады. Мына жағдайда да дәл сондай. Жасалмайды. Міне, ештеңе жасалып жатқан жоқ. Жасалу үшін мына жерде А 10 деп қоюым керек. Сонда 10 рет шығарады экранға. Қаласақ 5 рет шығару керек, 5 рет жазады. Міне, 5 рет шығарды да аяқталды. Мына циклда да дәл солай. Мынаны 5 десем, 5 рет шығарады. 5 рет сәлем деген сөзді жазды. Жалпы түсіндіңдер деп ойлаймын циклдардың айырмашылықтарын. Болды басқа цикл жоқ. Цикл үшісі. Осы үш түрлі ғана циклдар бар. Біреуі while, екіншісі do while, үшіншісі for цикл. Болды осы ғана. Мына ішіндегіні азайту керек пе, көбейту керек пе, оны өзіңіз білесіз. Өзіңізге қарап істеп ала бересіз. Көбейту керек болса кіші деп тексересіз, азайту керек болса үлкен деп тексересіз. Сабағымыз жалғастырайық. Так, break операторын кеше көрген едік. Break тоқтатып қалады программаны. Мысалы, ол қай кезде керек? Көшірем. Мынау шексізге дейін бір деген мына жер сан болса, ол шексіз жұмыс жасап жата береді. Мына жер 0 болып қалған жағдайда ғана
қате деп түсінеді де сөйтіп тоқтайды, аяқтайды цикл. Ал мынандай бірді қойып қойсаңдар, немесе кез келген санды қойып қойсаңдар, ол шексіз жұмыс жасап жата береді. Оны тоқтату үшін тек қана брейк арқылы тоқтатсақ болады, немесе және соған ұқсаған басқа операторлар бар, exit, return деген операторлар бар, сонымен тоқтатсақ болады. Қазір көрейік, міне осылай жазсаңыз бұл шексіз рет сәлем дегенді экранға шығарады. Келесі сақтау керек. Мысалы шермейік. Не, шексіз рет сәлемді жазып жатыр. Бұны қалай тоқтатамыз онда? Оны аға мән берейік. Мына жерде а деп жариялағанбыз. Бүтін сандарға а тең 0 дейік мысалы. А сосын if а тең тексереміз, а 10-ға тең болса онда break дейміз. Break деген жалпы мына цикл аяқталады, мына циклді аяқтап жібереміз. Break сосын аны арттырайық, әр қадамды бірге артып жатсын. Әйтпесе ол ешқашан 10-ға тең болып қалмайды, мынау 0 болып та береді, а 0 болып та береді, сөйтіп шексіз жұмыс жасап жата береді. Ал біз мынаны жазсақ, онда әр қадамда амыз бірге артып жатады, сөйтіп а 10-ға тең болған кезде break деген операторымыз аяқтатады, мына циклді аяқтатып тастайды. Тексеріп көрейік. Міне көріп тұрғаныңыздай 10 рет сәлем деген сөзді жазды тағы, содан кейін аяқталды. Әйтпесе мына брейк болмаса ол шексіз жұмыс жасап жаза береді. Мына брейкті удалить етейін, енді тексеріп көрейін. Шексіз жұмыс жасап жата береді, мынау артып бара жата береді, мынау шексіз жасап жата береді, сәлем деген сөз шексіз шығады. Міне көріп тұрғаныңыздай шексіз сәлем деген жазып жазып шықты. Тек қана брейк арқылы біз оны тоқтата аламыз. Брейк деп міне, әйтпесе брейк сеттіңіз келмесе, себебі брейк сету үшін мына if шарты керек, одан кейін оны артып жату керек, мынаның бәрін істеп жатыр. Ондай болса while-дың өзін дұрыстап жазу керек, мынаның ішіне дұрыстап бірдеңе мән беріп, міне мынау секілді қылып жазу керекпіз. А үлкен болса кеңейіп жат, а кемейіп жат, иә сосын а 0-ге тең болған кезде тоқтап қал деп бұйрық беріп жатырмыз. Мына жерде ешқандай брейк жоқ, ешқандай if шарты жоқ, тексеретін осымен ақ жұмыс жасайды. Ал for циклда өте әдемі, ол бір for-дың ішінде үш нәрсе тұр, осының бәрін өзі жасап жатады, тексеріп кемейіп жатады, сөйтіп сол әр қадамда сәлемді экранға шығарып жатады. Осы абзалдығы for циклы. Так, break түсіндіңдер. Келесі операторымыз continue операторы. Continue оператор дегеніміз мысалы а 5-ге тең болса continue жаздым, continue яғни а 5-тің кезінде аттап кетейік, бір қадамды аттап кет деген мағынаны білдіреді. Не демекшім, ол мына жерде белгілі болды. Мына жерде if а тең 2 болса онда continue деп бұйрық береді. Сонда сәлем
бес рет емес, бір қадамында жазбай кету керек мәселем деген сөзді. Міне, көріп тұрғаныңыздай, төрт рет жазды. А екіге тең болған кезде оны тоқтатып қалды дағы а келесі несіне өткізіп жіберді, келесісіне. Яғни а бестің кезінде бір рет сәлем жазды, а бірге кемейді, төрт болып қалды. А төрттің кезінде бір рет екінші рет сәлем жазды, а қайттан бірге кемейді, үш болып қалды. А үштің кезінде және бір рет сәлем жазды, сосын а тағы бірге кемейді, екі болды. А екінің кезінде мына шарт істеп кетеді, мына шарт істеп кетеді. Себебі а екіге тең ба деп сұрайды. Иә, тең болса онда мына сәлемді жазба, аттап кет соны, келесісіне өтіп кет деген мағынаны білдіреді. Сәлем жазбай қалады, аттап кетеді. Яғни аттап кету деген қайтадан мына жерге келеді. А бірге кемейді, екі еді, амыс амыс бір болып қалды. Бірдің кезінде қайтадан мынаны сәлем жазады дағы, содан кейін қадам а нөл болады. Нөл болған кезде мына цикліміз тоқтайды, аяқталады. Сонымен жалпы төрт рет сәлемді жазған болады, бес рет емес. Мына континьюсіз, жалпы мынаны комментарий қылып тастайын. Комментарий қылсақ программа көрмейді. Ол кезде мынаны бес рет сәлемді экранға шығарады жазып. Міне, бес рет жазып тұр. Ал мына жағдайда төрт рет жазып тұр, төрт рет экранға шығарып тұр. Көріп тұрғаныңыздай, continue сол қадамға келген кезде, екінші қадамға келген кезде аттап кетті. Сол кезде мына сәлемді жаздырмады, соның үшін ғана керек. Ол тек қана екі емес, кез келген қадамды аттатып кетуге болады. Бесінші қадамында мысалы а бес болған кезде continue дейміз, сәлемді жаздыртпайды. Ол өйтсе де бәрібір төрт рет шығады. Әйтпесе мына жерде эндті қойсақ та болады. А бес болған кезде немесе деген бар, мынау ор деген, кеше өттік біздер. Ор деген, ор деген не? Немесе деген. Міне, мына жерге жазып қояйын, комментария болыпты. Комментарияның зияны жоқ. Ор дегеніміз ол мынау мен тең, мына символ дейтін. Немесе ор деп жазуға болады, немесе мынаны жазуға болады. Ор а тең төрт болса, ор а тең үш болса континью қыла бер. А бесте бір рет континью қыл, яғни аттап кет деген континью деген. А төртте тағы бір рет аттап кет, а үште тағы бір рет аттап кет. Сонда неше рет сәлемді экранға жазады? Сонда мына үшеуінде жазбайтын болса екі рет қана экранға шығару керек. Солай ма екен, тексеріп көрейік. Міне, көріп тұрғаныңыздай екі рет қана экранға сәлемді жазып жатыр. Қалған жағдайларда мына бір шарт істеп кетеді, мына шарт if шартты а бесте істеп кетеді. Себебі а бес болған кезде істейді. А бес пе деп сұрайды өзінен. Иә, бес. Онда аттап кетті. Аттап кетті деген түсініп жатқан шығарсыз. Кейін а төрт болған кезде қайтадан мына шарт істеп кетеді, а үш болған және істеп кетеді. Сонда екі рет қана экранға шығады. Мына орды түсіндіңдер, кеше істетпеген едік, бірақ айтып кеткен едім кеше сабақта. Бүгін міне істетіп көрватырмыз орды. Жалпы түсінікті болды деп ойлаймын. Continue. Exit операторы бар болсын. Exit дәл break сияқты аяқтатып тастайды. Бағана брейкті істеттік қой, қай жерде істеттік? Continue-дің орнына
континуидің орны а екі болған кезде exit деп жазамын. А екі болған кезде аяқтап қал. Жалпы программаның барлығы аяқтап қалады. Exit деген кезде бүкіл мына программа аяқтап қалады. Ал break-тің кезінде бұл циклді ғана аяқтатсайды, келесі қатарда тағы бір деңгейлер жазылып тұрған болса, сол келесі қатардағы нәрселер экранға шығады. Қазір түсінеміз қазір мысалдармен. Exit-ті көрейік, тексер. Міне, сәлем неше рет жазылды. Бес рет жазылып тұр, exit істемей тұр. Так. Міне, енді түседі. А екі болған кезде exit 0 болды. Exit 0 деп жазылу керек екен. Кітапта солай шығар. Exit 1 депті. Exit 1 деп жазған. Не, 3 рет жаз. Не үшін 3 рет сәлемді жазды? Себебі А 5 болған кезде 1 рет жазады сәлемді. Кейін А 4 болады. 4-те тағы 1 рет шығады сәлем. Кейін А 3 болады. А 3-те тағы 1 рет шығады. Сосын А 2 болған кезде exit істеп кетеді. А 2 ма деп тексереді? Я 2 кетен. Онда exit дейді. Программаны аяқта деген. Программа аяқталып қалады. Мына жерде тұрып аяқталып қалады. Сөйтіп, мына жерге see out тамам деп жазайық. Аяқталды деген. Мына сөз шыға ма, шықпай ма? Қалай ойлайсыңдар? Шықпайды. Себебі exit деген аяқтап тастайды программаны. Мына жерден аяқталады программа. Мынаны көрмей кетеді. Тексеріп көрейік. Міне, көріп тұрғансыздай, үш рет сәлем жазды тағы, мына бір сөз шықпады. Егер де біз exit-тің орнына break сетсек, бағанағы break-ті, бағана түсіндіріп кеттім, break дегенде аяқталу, ол да exit сияқты аяқталады, бірақ ол break циклды аяқтатады. Циклды аяқтатып сайттағы циклдан кейінгі нәрселер істеп жата береді. Мына циклдан кейін не бар? Одан кейін мынау сияут бар екен. Ол соны істетеді тағы. Сияуттан кейін не болса, одан кейінгі нәрселерді істете береді. Одан кейін аяқталу бар екен. Міне, программаның аяқталу. Міне, мына жерде exit-тің кезінде бүкіл программа аяқталып қалды. Мына бір нәрсені көрмей қалды программа. Сөйтіп экранға шығармады. Міне, үш рет сәлемді жазды тағы. А екі болған кезде программа аяқталып қалды. Мынаны шығарған жоқ экранға. Мына сөзімізді тамам деген сөзімізді экранға шығармады. Ал мына жағдайда көрейік, мына жерде break түсетіп жатырмыз exit-тің орнына. Ол кезде не болады екен? 23 келесі. Міне, көріп тұрғаныңыздай, дәл бағанағы программа, алдыңғы программадағыдай сәлемді 3 рет жазды. Одан соң break аяқтап жіберді. Мына циклді аяқтады ол. А 2 болған кезде цикл аяқталды. Циклдан кейінгі нәрсе cout тамам деп қойды. Тамам дегенді экранға шығарады. Міне, шығарып жатыр. 4-сінде тамамды экранға шығарып жатыр. Түсіндіңдер? Break пен exit-тің айырмашылығын түсіндіңдер деп ойлаймын. Так. Келесі go to операторы. Go to операторы бұрын істетілген, қазіргі жағдайда істетілмейді. Қазіргі программа істейді, бірақ істегенмен көп жерлерде рұқсат етпейді. Сол go to-ды істетуіңізге рұқсат жол қоймайды. Так, go to. Мына break-тің орнына go to жазамын. Go to
кез келген әріп жазасыз Google-дан кейін. Кетіп қал деген ғой. Кетіп қал, қайда кетіп қалам? L деймін. Мысалы, L деген белгіні бердім. Сөйтіп L-ді қай жаққа алып келсем болады? Мына жерге алып келсем болады. L двоеточие деймін. Яғни A екі болған кезде go to лақтырып жібереді курсорымызды, мына жерге лақтырып жібереді. L-ға лақтырып жібереді. L-іміз мына жерде тұр. L-ді іздейді программаның ішінен, мына қай жерде L бар, мына жерде L бар екен. Сөйтіп соны сияу тамамды шығарады экранға. Тексеріп көрейік. Міне, көріп тұрғаныңыздай сәлемді үш рет шығарды. Не үшін үш рет шығарды? Себебі А 5-те бір рет шығарады, А 2-де екінші рет шығарады, А 4-те екінші рет шығарады, А 3-те үшінші рет шығарады, А 2-де мынау шарт істеп кетеді. Мына шарт А 2-ге тең бе деген шарт істеп кетеді. Иә, тең. Ондай болса мына go to деген лақтырып жібереді. Go to курсорымызды L-ға лақтырып жібереді. L дегенді іздейді программа. Қай жерде L бар? Мына жерде L бар екен. Сосын L-дағы нәрсе істеп кетеді. L-да сияу тамам тұр. Тамам шығарады да экранға. Тамам шығарды экранға. И аяқталады одан соң. Жалпы коты дегеніміз осы нәрсе. Так. Мына жерде түсіндірген, енді есептер деген. Так, бұл есептер істеліп тұр, дайын. Өздеріңіз тексеріп көресіз деп. Ал біз болсақ 8-ші сыныптың есептерін істейік. 8-ші сыныптарға сабақ беру үшін өзіңіз сол есепті түсініп тұру керексіз. Мына есепті 8-ші класқа берген кезде өзіңіз түсініп көресіз. Кітабымызда 8-ші кластың кітабында 172-ші бетте С деңгейінің есептері бар екен. С деңгейі. Су тасқыны бір тәулікке созылды. Бірінші сағатта өзендегі су деңгейі бір дюймге, екінші сағатта 2, үшінші сағатта 3 және тағы басқа көтерілді. Сол сияқты көтерілді дейді. Бір тәулікте су деңгейі неше дюймге көтерілді дейді. Сонда 24, бір тәулікте 24 сағат бар, 24-тен неше дюймге көтерілді. Әр сағатта бір дюймге көтеріліп жатса, 24-те 24 сағатта 24 дюймге көтеріледі. Соны программа ретінде жазу керек та. Өзім түсініп тұрмыз, бірақ программасын жазуды да білу керек. Қайтып істейміз. Так, қайтадан мыналарды жазып отырмау үшін мына жерін көше салайын мен. О, бәрін өзгертіп қой. Қате көше жібердік қой. Міне. Так, жаңа не еді? Бір сағатта бір дюймге, екінші сағатта екі дюймге, үшінші сағатта үш және тағы басқа бір тәулікте неше дюйм көтерілді? Жарайды. Сағат дейм. Сағат тең бір. Сағат тең кіші немесе тең 24, а қосу бір сағат қосылып бара жатады әр қадамда. Сосын дюйм дегенді жариялайын. Ин дюйм. Дюйм тең сағат 24-тен кейін бір тәулік болады. Сөйтіп мынау циклымыз аяқталады. 24 болған кезде аяқталады. Содан соң мына дюйм соны сақтап қалады.
өзіне көшіріп алып, соны экранға шығарамыз. Экранға шығарамыз. Дюйм. Неше дюйм болған көреміз. Жасаймыз. Так, келесі 25. Мына жерде қате деп жатыр. Неге? Себебі мына А деген әріп жоқ. Себебі жарияламағанбыз. Сағатты жарияладық тағы, А-ны жарияламадық мына айнымал. Айнымалын жарияламадық. Сағат. А керек жоқ бізге. Сағат керек. Сағат. Бірге артып бара жатыр. Бір сағат сайын. Міне. 24 шықты міне. Яғни 24 сағатта 24 дюймдік көтеріледі. Болды. Бірінші есеп дайын. Так, екінші есеп сізден кейін. Кеме жайдан жылжыған кеме 1 сағатта 25 шақырым жүзді. Жел леспелі болғандықтан кеме сағатына жылдамдығын 1 шақырымға көбейтті. А, жарайды. 8-ші сағатта ол 32 км сағат жылдамдықпен жүзді. 8 сағатта кеме қандай арақашықтықты жүзіп өтеді? Көрейік. Так. Онда арақашықты д деп белгілейік. Жариялаймыз. Сосын бізде жылдамдық бар еді. Жылдамдықты V деп белгілейік. Velocity біріншісінде 25. Сосын Velocity 32. Не? Бастағы да 1 сағатта 25 дегені ол Velocity жылдамдығы 25 деген мағынам біледі. Содан 8 сағаттан кейін мынаған жетеді. 32 км сағатына деген жылдамдыққа жетеді. Сондағы басып өткен су аралықтағы шақырымдар қосамыз. Жалпы шақырым қанша ұзақтыққа кетіп қалды, қанша жер басып өтті, қанша шақырым басып өтті. Соны тексеру керекпіз. Так, бірге артып бара жатыр жылдамдығы. Сағатына v тең v плюс 1 деп жазамыз, немесе v плюс плюс десек те болады, бағана айттым. Енді distance арақашықтық d плюс v. Басып өткен шақырымдарды, сағатына басып өткен шақырымдарды қосып бара жатамыз. Сонда жалпы шақырым 8 сағатта, яғни 25-тен 32-ге дейін 8 сағат өтеді. 32 мен бірге 32-нің өзі, 25-нің өзі кірген кезде санап шықсаңыз 8 сағат өтеді. Сол 8 сағатта неше километр басып өткен, соны есептеп шығарып береді. Так, енді жазайық. Д деп. Болды. 26-шы есепті бұл. 26. Мысал. 228 км басып өтеді екен. 25-тен 38-ге дейін болды. Иә, шықты. Келесі 178-ші бетте, одан кейін так 173-ші бетте жалғасы бар. Бірінші алма ағаштан бір алма үзіп алынды. Екіншіден 2, үшіншіден 3, төртіншіден 4 және тағы солай.
Ең соңында 15-ші алма ағаштан 15 алма алынды. Сонда барлық 15 алма ағаштан неше алма үзіп алынды деген программа жасау керек. Так, түсініп алайық. Бірінші алма ағаштан біреу болса, екеуі сөйтіп қосып бара жатады екенбіз. 15-ке келген кезде 15-ші алма ағаштан 15-ін алса, соның бәрін қосқанда жалпы барлық 15 алма ағаштан неше алма алып үзілді? Иә, түсінікті. Мынаны көшірейін. Қоямыз. Так, алма ағашты мысалы А деп те жарияласақ болады. Бірінші алма ағаш. Дегеніміз ағаш деген, енді 15-ші алма ағаш. Три плюс плюс дегеніміз 3 тең. 3 плюс 1-ге тең. Немесе плюс плюс деп жазсақ та болады. Немесе 3 плюс 1 деп жазсақ та болады. Екеуі бір нәрсе деп бағана айтқан едім. Сол алма ағаштарды, аларды қосып жатамыз. А-ны нөл деп белгілейік алдын ала. А қосу 3. Сосын А-ны экранға шығарамыз. Көрейік, тексеріп. 27. 120 болады екен. Бірден бастап 15-ге дейінгі сандардың бәрін қосындысы 120 алма жинауға болады екен. Иә, жасадық. Одан кейінгісі. Есептеңдер. 99 минус 98 қосу 97 и так далее. 2 плюс 1-ге дейін. Так. Көшірейік. Так, 99-дан 98 кішірейіп жату керек. Не істейміз? X деп белгілейік. Сумма деп белгілейік. S 99'dan bir gideyim. Sandır. Verdim o yüzde kredi. Ondan böyle gideyim. S тең S минус 2. Бағанадан бері мен 1 дегенді қолданатын едім. Минус 1, мына жерде 2-ні қолданамыз. Сумма тең сумма қосу S 99 алу S минус 1. Түсінікті ме? Мына жерде S дегеніміз 99, S минус 1 дегеніміз 98. 99-дан 98 аламыз. Келесі де S 2-ге келмейді, яғни 99 2-ге келмесе 97 болып қалады. Келесі 97 алу 96 болады. Соның барлығын, айырмашылығын қосып бара жатамыз. Сумма өзі 0, соны қосып бара жатамыз. Сондықтан
а 0-ге, а s 0-ге дейінгінің бәрін есептейді. А s 1 болған кезде s 1 болған кезде мына жер 1 болады, мынау 0 болады. S. Тексеріп көрейік. Келесі 29. Мына жерде а деген жоқ, сумма деген болу керек. Так, 50 міне шықты. Барлығын қосып 50 шығады. Так, жасадық. Келесісі. Егер көшедегі үйлер бірден 80-ге дейін нөмірленсе, онда 4 саны неше рет кездеседі? Так, мынау түсінікті ғой, иә? 99-дан бастап 0-ге дейінгі аралықтағы сандарды кемею тәртібінде қойып, өзінен бір кішілерді алып жатамыз. Сонда 50 дана 1 шығады. Солардың бәрін қосамыз мындай қылып. Сөйтіп шығарамыз, 50 шықты. Келесі. Так. Көшеміз. S бірден бастап 80-ге дейін S осы 1-ге артып бара жатады. Соның арасындағы сандарды неше рет 4 кездеседі, соны табу керекпіз. Мысалы, екі таңбалы сан болса, А, Б таңбалы болса, мына жердегі сандарды есептеу үшін біз оны, мына санды, мынау N деген санымыз қой, мына жердегі сандардың ғана есептеу үшін онда біз мына бір нәрсені қолдану керекпіз. N тең N мынандай формула бар C++ сөзде 10, яғни мына қалдығын алу керекпіз. Мына жағы қалдық, қалдық бөлігі деген мынандай. А паскальде ол мынаған тең. Паскальде N тең мод 10. Міне, модулер 10 дегеніміз мына екеуі бірдей. C++ сөзде осыны біз былай жазамыз. N тең N мынандай процент белгісі 10. Сол паскальде мынандай жазылады. Паскальді салыстырып жатқан себебі көпшілік паскальді білу керек, мұғалімдер информатика. Мод деген қалдығына, қалдықтарын алады. Мына екі таңбалы санның қалдығы мына жағы болады. Соны алады. Сөйтіп соны сақтаймыз, мына N-нің ішін сақтаймыз, қалдығын алып. C++ сөзде жалпы мынау сол. Сөйтеміз, мына жағын аламыз да, мынандай мына бір формуламен аламыз да, мына жағы екінші таңбасын. Соның 4-ке тең ба, тең емес пе тексереміз. 4-ке тең болса, сол онда счетчигімізді, бір счетчик жариялаймыз, бір счетчик дегеніміз бір айнымалы ғой. Бір айнымалын жариялаймыз да, интегер бүтін санын қылып жариялаймыз. Соны санап бара жатамыз. 1, 2, 3 деп табылса, егер 4 табылса ғана соны санаймыз. Табылмаса санамай тұра береміз счетчигімізді. Ол бір. Екіншісі мына жағын алу керекпіз одан кейін. Бірінші мына жақтарын санап шығайық. Мына жақтарын қалай санаймыз, яғни if-мен санаймыз. If s, мына санымыз s қой, s бөлу 10, мынандай бөлу, жаңағы қалдық бөлу, қалдыққа бөлген кезде, қалдығын шығарған кезде сол 4-ке тең болса,
Онда суммаға тең сумма қосу бір. Суммаға бірді қос деп айтам. Сонда маған мына бір екінші санды, екінші цифрасын төрттерін санап шығатын нешеуі бар екен сондай. Санап көрейік, нешеуі бар екен. 30. 8. Міне, 8 деген сан шықты. 8 4 бар екен. Олай есептесек. 8-і 4 кездеседі екен. Солай ма екен? Солай шығар. Сенем, сенем. Енді ол аяқталды деген емес. Онымен енді мына жағын санау керекпіз. Мына жерде неше 4 бар? Мына шықты. Соны қызылмен белгілейін. Қызыл түсімен. Міне, мына бір қызыл жағында неше 4 бар? Оны қалай табамыз? Неге жатырмын? Мына жерде өлшеп жатырмын ғой. Өлшегіш пен өлшесі де болады. Иә. Мына жағын қалай табамыз? Оның формуласы мынандай. N тең N бөлу 10. Мына жерде процент еді ғой, ал мына жерде бөлу 10 дейміз. 10-ға бөлсек, мына бірінші таңбасын басталады. 10-ға бөлмесе. Сөйтіп соны тексереміз. 4-ке тең ба? Сол сандар. Тең болса, счетчикте, бағана счетчик дегеніміз не? Счетчик деген мына бір сумма дегеніміз. Соған тағы бір атамыз. Яғни екі рет тексереміз. Мынаны бөлген кезде 4-ке тең болса артып жатады. Егер де онға бөлген кезде онға 4-ке тең болып қалса, онда тағы счетчикті көбейтіп жатты. Бірге артып жатты. Сөйтіп жалпы неше рет 4 кездескенін көреміз. 18 рет кездеседі екен. 4. 18 4 бар екен. 1 мен 80-нің арасында. Иә. Санап шығуға болады. Бөлек цикл жасасақ та болатын еді негізінде. Мынандай ғой. Он сегіз. Былай жасасақ та болады. Мынаған бөлек цикл, мынаған бөлек жасасақ та болады. Немесе екеуіне жалпы бір цикл жасасақ та болады. 18 шығып. Так. Так, келесі есеп. Сенің туған күніңде қонақтар келді. Бірінші қонақ саған 5 раушан гүлін сыйлады. Ал әрбір келесі қонақ 5 раушан гүлге артық сыйлады. Егер соңғы қонақ 100 раушан гүлін сыйласа, саған барлығы неше раушан гүл сыйлады? Так, 100 раушан гүлін сыйлаған қонақ болды. Нешінші қонақ? 5-ке бөлеміз. 20-ші қонақ. 20-ші қонақ 100 гүлін, 100 раушан гүлін сыйлайды екен. Аха. Қайтып жасаймыз. Бірден 20-ға дейінгі қонақтарды санап шығамыз. Бірден 20-ға дейін 20-ның өзі де кіру керек. 20-ға дейін қонақтар. Так. Сумма тең сумма қосу. Бірінші қонақтың сыйлаған гүлі
Нешеу? Бесеу болсын. Бесеу болса, сонда келесі қонақ артып бара жатады беске. Бес күл көбірек сыйлайды. Екіншісі екі деген, мысалы, S2 болса, екінші қонақ 2 көбейту 5, ол 10 болады. 10 күл сыйлайды. Екінші қонақ. Үшінші қонақ S3 болған кезде 3 көбейту 5, 15 болады. 5-ке артып бара жатады. Әр қадамда сол гүлдерді қосып бара жатамыз мына суммаға. Сумма бастан нөледі. Ең соңғы 20-ші қонақ S көбейту 5, 20 көбейту 5, 100 гүл сыйлайды. Яғни мына жерде айтылған 100 раушан гүлін сыйлайды. Ең соңғы қонақ 100-ін сыйлайды. Оны да қосамыз. Сөйтіп итог неше гүл сыйлады? Итог. Яғни мына жерде саған барлығы неше раушан гүл сыйлады? Соны есептеу керекпіз. Сонда қосып барлығын экранға шығарамыз. Неше гүл сыйлаған шығарады бізге. Есептеп шығарады. 32-ші ма? 32-ші. 1050 гүл сыйлайды деген. Иә. Шештік. Так, уақытым шектеп қалып, мына бір есеп қалып кеткен еді. Жарайды, оны кейін көрерміз. Ертеңдерде күн бар. Үйге тапсырма. Так. Онда үйге тапсырманы мен жеке қағазға жазып, жеке жіберерім әрқайсыңызға. Бүгінгі сабағымыз аяқталды, сонымен осы есептерді өздеріңіз істеп көріңдер. Күнімен көрсеттім. Және мына кітабыңызда бар мысалдар, міне 5-ші бөлімнен кейін 30 есеп бер. Есеп бер. Соларды қарап шықсаңдар, ол жерде 27-тен бастап 30-ға дейін 3 неше 4 есеп бар. Қош сау болыңыздар.